қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Әли, Осман, Қарақат, Баршан, қалдарыңызға қалай? Сізді өткен туған күніңізбен шын жүректен таңқор бағдарламасының ұжымы құттықтайды. Сәлеметсіз бе, көп көп рахмет. Сонымен туған күніңді қалай тойладың? Ойдағыдай болды ма? Туған күнімде мен мектепте болдым, ал одан кейін үйге барып жақындарыммен бірге тойладым. Жақында ғана Мәскеуге барғаныңды білеміз, ол жаққа жайша бардың ба? Иә, Мәскеуге бардым. Мәскеуге алдағы уақыттағы байқауларға қатысты барып келдім. Оған дейін Новосибирск қаласында да болғам. Ол кезде мен скрипка конкурсына барған. Скрипка конкурсына бардың. Қалай? Ойдағыдай болды ма? Көңіліңнен шықты ма? Көңілімнен шықты, бірақ ол 2018 жылы болған. 2018 жылы болған. Енді қазіргі кезде шығармашылықта қандай ізденістер бар, қандай жаңалықтар бар? Сол жайлы енді толықтырып айтсаң. Мен өзімнің жаңа әнім әлем. Сонымен жұмыс жасаған болатынмын. Кинода түскенмін. Киноға түсіп үлгерген. Сонымен, иә. Евровидениеден кейін осы бір жыл бойы сабақтарымды жөндедім. Скрипкадан экзамен тапсырдым кеше. Енді халықаралық байқауда екінші орын алдың. Енді сол байқаудан кейін көптеген ұсыныстар түсіп жатқан шығар, иә? Шерхан, енді жаңа Қарақат бір сөзінде киноға түстім деді. Қандай киноға, қандай жанрда, қандай рөл бұйырды, жалпы өзіңе ұнады ма? Жалпы кино саласында ойнаған қалай? Ұнай ма негізі? Жаңа фильм «Наш милый доктор» деп аталады. Шәкен Аймановтың комедиясының жаңа нұсқасы. Сода мен главная героиня болдым. Бас кейіпкерді ойнадың, иә? Бас кейіпкерді ойнадым. Бәрі ойдағыдай шықты. Қиынға соққан жоқ па? Басында бір екі күндері қиын болды, ал одан кейін бүкіл актерлармен танысып жақсы қарым-қатынаста болғаннан кейін уже жеңілірек болды. Енді Али, сенімен танысайықшы, қай жердің тумасысың, жасың нешеде, нешінші сыныпта оқисың, енді әлеуметтік желі арқылы сені жақсы танимыз. Жаяу жүргіншілер жүретін көпірмен екі қолмен жүрдің, иә? Иә, сол видеосы арқылы желіні жарып, біраз танымалдылыққа ие болдың. Ал жеке өзіңмен танысу енді бүгін бұйырып отыр екен. Танысайық. Өзім Алматы қаласының тумасымын. Жасым 11-де, 5-ші сынып оқимын. Сонда ол қалай ойыңа келді осы көпірмен жағы, жаяу жүргіншілер жүретін көпірмен екі қолмен жүрдің, иә? Иә. Қиынға соққан жоқ па? Негізі 3 күн бойы барып істеп жүрдім. Одан кейін әр күнде 4 подходтан істеп жүрдім. Содан ең соңғы күні 4-ші подходта шықтым. Төртінші подходқа шықты. Ал ол видеоны кім түсірді? Ағам. Ағам түсірді. Ешқандай қорқып бір толқыған жоқсыңдар ма? Арнайы дайындық керек қой ондай нәрсеге де? Жоқ. Басында жерде құладымға, жерде қолмен жүріп үйреніп жүрдік. Одан кейін барып жаңағы мосқа шығу ойға келді. Енді менің естуімше Алиға осындай жаттығуларды анасы үйреткен екен, иә? Енді өзі үйретпесе де YouTube желісінен түрлі жаттығуларды көрсетіп саған үйретеді екен. Сол жайлы айта кетсең. Айта берсең болады. Кішкентай кезімде 5 жасымда негізі анам өзі YouTube-тан көріп әртүрлі түріктерді маған көрсететін, сосын мен оны қайталап жүрдім. Одан кейін өзім ары қарай қызығып дамытып келдім. Жалпы алдағы уақытта Қарақат бір бейнебаян түсірсе, сол бейнебаянның артында Әли өзіміздің ініміз бір түріктер жасап жүрсе қандай керемет болар еді. Жалпы Әли, енді өзің спорт түрімен айналысасың ба? Қандай спорт түрімен айналысасың? Иә, бокспен, дзюдомен айналысамын. Екі спортты қатар алып жүрсің, иә? Иә, осы трюктерді істеуді де. Бокспен, жаңағы дзюдомен, трюкпен үш. Сонда саланы игеріп жүр сонда, иә? Кішкентай кезінен бастап. Жасың 11-де, иә? Қандай керемет. Ендеше, Али, дәл қазір таңқор бағдарламасының көрермендеріне бір-екі жаттығуды көрсетші. Қандай трюк білесің? Иә, көрейік енді, абайла. О! Бұған енді арнайы дайындық керек қой, құрметті көрермен. Әли, Досман дәл қазір таңқор бағдарламасында өзінің кезекті трюкін жасайды, қымбатты көрермен. Олай болса дайынсың ба, Әли? Иә. Кеттік. О! Мәссаған. Шерхан, сен істей аласың ба осылай? Қандай керемет. Тамаша.
kanday tamasha. Ой, рахмет. Али, Али, жетет, жетет. Али, Али, болды, Али. Міне. Саған қандай керемет. Аха. Болды, рахмет, Али. Болды, Али. Али, болды, Али. Міне, атам қазақ айтады, шынықсаң, шымыр боласың дейді. Оған бір дәлелі Али Досман. Дәл қазір таңқор бағдарламасында өзінің кезекті трюкін істеуде. Рахмет, Али. Керемет. Рахмет көп-көп. Міне. Қараңыздар, еліміздің болашағы. Міне, жастардың қолында оған бір дәлел. Али Досман. Еліміздің көк туын әлемдік ареналарда бағындыруына шын жүректен тілектеспін, Али. Рахмет. Ал енді осы орайда Қарақат таңқор бағдарламасына өзіңнің кезекті әніңді жолдасаң, келгеніңе көп рахмет. Енді саған алдағы уақытта шығармашылық толағай табыстар тілейміз. 2020 барышылы сен үшін берекелі жыл болсын. Көп-көп рахмет. Ендіше дәл қазір таңқор бағдарламасының төрінде Қарақат Башанованың кезекті әнін қабыл алыңыздар. Кеттік, Али, ортаға шығып, Қарақаттың әуезді әніне Али екеуміз асылда түшеміз билесек. Кеттік, ортаға шықсаң. Терпесінші әнімде жетелесін әр сәт әр күнде мейірімді ұлы сезімге арайланған шуақты атқан таңда мүмкіндігімде бұғын әр қашанда тыңдап жүрегім yeah.